астама құрметті көрермендер, Қожақ Мезе Советіндегі Халықаралық Қазақ Тілі Университетіне қарасты Алматы қаласындағы Еуразия ғылыми зерттеу институты базасы аясында құрылған ERTV интернет арнасы және сұхбат бағдарламасы. Бүгінгі біздің сұхбат бағдарламасының қонағы Қазақтың біртуар арда азаматы, филология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы Ұлттық Ғылым Академиясының академигі Әпсаттар Қажы Дербісәлі. Құрметті Әпсаттар аға, ең алдымен бізді қабылдап сұхбат беруге келіскеніңіз үшін үлкен көп алғысымызды білдіреміз. Мынау елімізде қазір жалпы елімізде емес, әлемде өте қиын жағдай болып тұр. Сол барлық жағдайларды сақтай отырып, мынау кабинетіңізде қабылдағанымыз үшін біз сіздің кабинетіңізге қош келдік. Сіз біздің бағдарламаға қош келдіңіз. Ең алдыңғы сұрағымыз, мынау өзіңізді жақыннан таныссақ деп едік. Әрине біз танимыз, бірақ оқырмандарымыз үшін, көрермендеріміз үшін өзіңізді танысақ, мынау ғылым жолы, өмір жолы, білім жолын және де мынау өзіңіз өміріңізді Әл-Фараби бабамыздың, әлемнің екінші ұстазы Әл-Фараби бабамыздың өмір жолын зерттеуге, ғылым жолын зерттеуге арнағасыз. Осыдан бастап келсек бүгінгі сұхбатымызға. Бисмиллахиррахманиррахим. Құрметті тыңдаушылар, әрбір нәрсенің өзінің бастауы болады ғой. Менің де ғылыми өмір жолым және осы ұлы даланың кемеңгер дара перзенті Әбу Насыр Әл-Фарабименен оның өмірбаянымен, шығармашылығымен танысуымның да өзінің бір тарихы барлығын айтқан жөн. Бұл 1970 жылдар болып еді. Мен сонда жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін Москвадағы Шығыстану институтына аспирантураға жіберілдім. Бұл өте бір дара, өзінше бөлек тарих, үлкен тарихы бар. Бұны ұлы адамдар, үлкен мемлекет қайраткерлері, үлкен ғалымдар қызмет еткен оқу орны. Осыдан бірнеше жыл бұрын осы Мәскеу Шығыстану институтының 200 жылдығы мерекесі тойланды. Мені соның түлегі ретінде арнайы шақырды Мәскеуде, және арнайы Ленинградта болды. Осы институтқа барып 70 жылдары оқуға түстім. Бұл институттың директоры академик Бабажан Ғафурович Ғафур деген кісі. Бұл кісі Тәжікстан Компартиясының бірінші хатшысы болып 10 жылдан астам қызмет істеген кісі. Және ол 1956 жылдан 77 жылға дейін осы Мәскеудегі Шығыстану институтының директоры болды. Осы кісі институттың директоры болған кезде Шығыстану институты үлкен биіктігіне көтерілді. Бір күні мені сізді институт директоры шақырып отыр деген хабар келді. Ол үлкен адам, оған анша мынша адам кіре бермейді, онысы шақырта бермейді. Өзім таң қалдым, жас кезім, 20-дан асқан кезім. Бұл кісі мен неге енді ғылым жылы енді бастап жатқан адам, бұл кісі қайдан мен неге шақырып қалды. Соны мені оның көмекшілері кіргенде былай айтасыз, былай амандасасыз, былай отырасыз деп көп үйретті. Соған кірдім. Ол кісі жай сөйлейтін, баппен сөйлейтін кісі еді. Соған кіріп амандастым. Отырдым, сәл маған орыс тілінде садитесь деп сөйтті. Отырдым. Сен бірден сұрақ қойдым. Сіз Қазақстансыз ғой? Иә, Қазақстаннанмын. Сіздің ана тіліңіз қай тіл деді. Таң қалып қалдым өзім. Іштей бірнеше секунд. Осы менің ана тіліміне қандай қажет бар? Сосын ойладым. Орыс тілі дейін десем,
Бірақ сен шықпаса, қалай сіз неге шындық айтпайсыз деп қалуы мүмкін ғой? Қазақтар дей десем, сіз енді ғылыми жұмысты орыстың жазасыз. Бұқалай болады деп тағы екідей, бірнеше секундтадай ойлап сосын мынандай жауап бердім. Мен қазақ тілін қазақ мектебін бітіргенмін. Сіз қай жерденсіз деді, сосын айттым осыны. Жақсы жақсы. Мен сізді шақырғанымның мәнісі бар деді. Сіз неге шақырды деп ойлайсыз? Білмедім дедім. Білмейсіз дедім. Үлкен бір мәселе болып тұр дедім. Сіз әдейі қай тілді, ана тіліңіз қай тіл деп сұрағанымда мәнісі бар дедім. Маған Алматы қаласынан Ағжан Машан деген ғалым және Ауданбек Көбес деген ғалым екі кісі Әл-Фараби деген кітап жазды. Сол ол кітаптары қазақ тілінде. Мен қазақ тілін білмеймін ғой. Сонда сіз маған осы екі кітап туралы реферат жазып бересіз ба? Деді. Сосын айтты, сіз оны танисыз ба? Машин, жоқ танымаймын дедім. Танымайды, танымаймын. Көп кісілер олар. Мен 20-дан жаңада асқан кезім. Жарайды, орысын жазып беріңіз деді. Мақұл, сізге қанша уақыт керек деді. Жас кезім, айтып мен, бір апта жетеді деп. Сөйтіп едім күліп. Не едім алды человек? Неделя не хватит? Я вам даю месяц деді. Сөйтіп, бір айда жақсылап екі кітапты оқып шықтым. Сөйтіп, толық мазмұн жазып, ол кісіге апарып бердім. Қарап шығып айтты, мақұл, бара беріңіз. Керек болса тағы шақырамын деді. Сіз біраз күннен кейін тағы шақырды. Сіз жақсы жазыпсыз. Өте орнықты жазыпсыз. Мен сізге риза болдым. Сіз осы, ұмытпасам, профессор Заводовскийдің араб тілі мен әдебиетінің маманы. Соны шақырдысыз ғой, иә? Жақсы. Тақырыбыңыз қандай? Мен Марокко әдебиетімен айналысқым келеді. Оны кім берді ол тақырыпты? Мен ғылыми жетекшім берді. Ол кісі сол Мароккода қызмет еткен кісі. Ол кісі жақсы біледі. Дұрыс болған екен. Жарайды. Сіз менің есімде боласыз. Деді болды. Сонан кетті. Әбу Насыр әл-Фарабиді алғаш рет 70 жылдары сол әскерде жүргенде естімедім. Содан 70 жылдардың аяғында, ортасының аяғында оқу бітуге таяп болған кезде мен тағы шақырдым. Бізге мына институтқа, Мароккоға бір орын кетті. Сосын мен сіз менің есіме түстіңіз. Мароккоға оқуға барасыз ба? Барамын дедім, қуанып кеттім. Марокко деп ғажап ел, Атлант мұхитының жағасында, солтүстік Африканың батыс жағында, тарихы да кең, бір ғажап ел. Оқығам, бірақ оның арман еді. Сөйтіп, Бабажан Ғафурович, Әл-Фарабидің арқасында, Ғафуровтың арқасында мен жас қазақ баласы, ауылдан келген бала. Сөйтіп Мароккодағы, оның астында Рабат қаласындағы Мұхаммад 5-ші университетке ары қарай аспирантураға жолдама алғаным бар. Содан қайтып келдім. Келдім, қорғадым, кандидаттық диссертациямды қорғадым. Сөйтіп бір күні Ауданбек Көбес пен Ағжан Машани аталарымызды, ағаларымызды іздеп бармайын ба? Бардым. Ағжан атамыз политехникалық институтта істейді екен. Осын танысып, сіз келгенім себебімді айттым, сізбен Әл-Фарабидің арқасында танысып едім деп, жа болған оқиғаны айттым ғой. Сіз ол кісі қағып күліп, риза болып, не деп жаздың? Сіздің кітабыңыз мазмұнын алып бердім. Ол кісі не деді? Ол кісі қатты риза болды, сөйтіп мені Мароккоға қош берді. Ой, не олай деп. Ол кісі қайта қайта, ой, не олай, ой, не олай деп. Содан бастап Ағжан атамызбен жақын танысып кеттім. Көбесімен дәл осылай таныстым. Мінекей менің Әбу Насыр әл-Фарабиді тану, білу, ары зерттеу жұмысым осыдан басталып еді. Тағы бір нәрсе айта кетейін. Сен Мәскеуде оқып жүрген жылдары хабар келді Алматыдан Әбу Насыр әл-Фараби атындағы ғылыми зерттеу орталығы ашылды деген хабар жетіп жатты бізге.
Оның бірінші ғалымдары келіп, Москваға келіп, Әл-Фарабидің шығармаларын өздері аударған зерттегенде сол Шығыстан үйсінің кісілерді көрсетіп жатты. Сол Мароккода жүрген кезінде атақты Ибн Халикан деген кісі өткен. Бұл енді Абу Насыр Әл-Фарабиден кейін шамамен бір ғасырдай кейін өмір сүрген. 1200 жылдар шамасында. Соның «Ұлы адамдардың қазасы» деген кітабы араб тілінде. Китап «Вафаят әл-Ағиян әнба әбне әз-заман» деген кітап. Бұл қазақша енді қысқаша «Ұлы адамдардың қазасы» деген. Соның ішінде Әбу Насыр әл-Фараби туралы тарау бар. Сол кітап қолыма түскеннен кейін соны аудармаймын ба? Араб тілінен қазақ тіліне аудардым. Аударма мақсатым, мен бір зерттеп жатқаннан кейін мынау тарихи дерек қой. Осы жерлестеріме, отандастарыма бір көмек тиеме, көмек тисе деген ой еді. Сөйтіп, ары өле берілі біткен нәрсені «Лениншіл жас» деген газетке қазіргі жас алаш. Газеттен жібердім. Хабар болмай кетті. Бір күні газетті жүрсім, газеттің бір бетке жоқ бетіне, және мен аудармамды Ағжан Машановтың алсыз менен жарылапты. Сон бір күн Алматыға келгенде барып жолтүсім газеттің әдебиет және өнер бөлімін меңгерушісі атақты жазушы Оралхан Бөкеев екен. Сон Оралхан айтты маған танысып сөйлескеннен кейін бұл кім? Араб тілінен қазақ тіліне Әл-Фарабиді аударған арау айлап бер айлап Машановқа жібердік. Сон ол кісі қарап қатты риза болып адамға жақсы салған екен деп алғысы жазып тұр. Біз сол алғысы сіздің мақалаңызды жариялап едік десе болар ма? Мінекей сөйтіп мен Әл-Фараби осылай кірістім. Мен енді араб тілінен араб әдебиетінің маманы болғаннан кейін осы Әл-Фараби атында ол кезде Киров атында ғой енді Қазақ ұлттық университетіне қызметке қабылдандым. Сөйтіп филология факультетінің жанынан тұңғыш рет, бірінші рет араб бөлімін аштым. Енді алған білімді іске жаратуым керек қой. Филология факультетінің жанында қазақ тілі мен әдебиеті бөліміне түскен студенттердің ішінен өздерінің қалаулары бойынша 12 студентті бөліп алдым. Сөйтіп араб тілін мамандық ретінде оқыта бастадым. Сөйтіп жүріп қазақ жерінен шыққан ғалымдарды, солардың жазу мұраларын іздестіре бастадым. Бұл кезде қаншада едіңіз жасыңыз? Бұл кезде 20-25-терге келіп қалған кезім ғой енді аспирантураға өттім дедім жаңағы шетелде оқып келдім дедім. Сөйтіп «Қазақ даласының жұлдыздары» деген кітап жаздым. Бұл сол 1970-80 жылдардағы қолға түскен материалдардың негізінде жазылған дүние. Бұнда біздің оқушыларымыз күні бүгінге дейін көпшілігі жалғыз-ақ Әбу Насыр әл-Фарабиді біледі. Енді сол 80 жылдары мен тапқан әл-Фарабилердің саны 11-ге жетті. 11 әл-Фарабилер еді. Қазір 32 болды. Сол 11 әл-Фарабиді де кіргізіп қазақ даласы жұлдыздарында үлкен кітап жазып шықтым. Сол бір күні бұл кітап Рауан бұрынғы мектеп баспасынан шықты. Мектеп баспасының Рауан баспасының директоры маған Жарылқасын Нұсқабаев деген ағамыз. Ол кісі Отырардың азаматы. Әл-Фарабидің жерлесі. Маған телефон шалып сіздің қолжазбаңызды орталық комитеттің секретары Өзбек Әлжәнібек сұрайды. Берейін ба? Ойбай қолай бермейсі. Ол үлкен ғалым адам, мемлекет қайраткер адам. Сосын ойбай қолай, неге оқысын маған? Менің қолжазбама қызық болды. Дедім. Соңынан бір күні оқысын телефон салады. Оқып шықтым, қолызым өте қызы екен. Мен алғысы жазсам болып,
Ойбай, мұзеке, маған түгін абыраймасың. Менің кітабыма, жас ғалымның кітабыңыздың алысы жазғаныңызды. Сөйтіп ол жаңа қазақтағы жұлдыздары, өз Бегел Жәнібектің алғы сөзімінің кітап болып шығып еді. Кейін 1975 жылы осы кітаптың тұсаукесерін өзі кенің достық үйінде соны өткізіп еді. Ол кісі енді осы қазақ елінің тарихына, мәдениетіне, қазақтан шыққан ғұламаларға, зиялыларға өте қызығатын. Менің кітабыма қызығып, алдырып оқып, жаңалықсыз жазып жүргенімде бір мәнісі осындай ғой деймін. Сөйтіп мен қазақ Киров атындағы қазақ ұлттық университетінде қызметімді жалғастырдым. 1989 жылы алғаш рет шығыстану, жарық бөлімінің негізінде шығыстану факультетін аштым. Ол енді оңай болған жоқ. Көп қиыншылықтармен. Ол енді араб тілі, парсы тілі, түрік тілі, урду тілі, хинди тілі, жапон тілі және кәріс тілдерінің, тілдер бөлімдерінің құралы. Сол факультет күні бүгінге дейін жұмыс істеп келе жатыр. 89-дан кейін, 2 жылдан кейін, 90-91 жылы еліміз Алла тағаланың арқасында тәуелсіздік алды. Тәуелсіздік алған кезде әлем түрлі елдерінің есіктері ашыла бастады. Сол мен дайындаған шәкірттер көпшілігі дипломатиялық қызметтерге тартылды. Әрине, араб тілі бөлім бітіргендер араб елдеріне, Қытай тілі бөлім бітіргендер Қытай тіліне, Жапон Жапонға деген секілді. Бұл ретте мен Қытайда елші болған біздің шәкіртім Шахрат Нұршып айтсам болады. Жапониядағы ең алғашқы елші Ақылбек Камалдинді айтсам болады. Және қазіргі біздің сыртқы істер министрі және премьер-министрдің орынбасары Мұхтар Тілеубергенді айтсам болады. Ол кәріс тілі бөлімін бітірді. Мінекей менің осы шығыстану саласындағы атқарған қызметтерімнің бір парасы осындай дегім келеді. Рахмет. Шәкірттеріңіздің ұстаздан шәкірт озады деген адамның бір көңіл қуанышы ғой, шәкірттің озып жатқаны. Осы сіздің өмірбаяныңызға тереңірек үңіліп қарайтын болсақ, мына бұрынғы жаңағы әңгіме арасында да айтып өттіңіз, Киров атындағы университеттің әл-Фараби атын иемденуінде сіздің атын алуына сіздің қосқан үлесіңіз зор. Сол туралы айтып берсеңіз. Рахмет. Енді біздің бұл қазақ әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университеті 1934 жылы іргетасы қаланды. Содан бастап тәуелсіздікке дейін 91-ге дейін Киров атын алып келді. Кировтың Қазақстанға тікелей қатысы жоқ. Ол сол коммунистік партияның бір лидерлерінің бірі деуге болатын шығар. Қайраткерлерінің бірі деуге болатын шығар. Сол университетте қызмет істеп жүрген жылдары тәуелсіздік алғаннан кейін біздің университетке ректор бол. Біраз жылдар қазақ ұстарының жоғары және орта білім министр болған көп жастар Нәрібайұлы Нәрібаев деген ағамыз ректор болып келді. Ол кісі министрліктен 86 жылғы оқиғаға қатысым бар деген себеппенен жаламенен қызметтен шеттетілген болатын. Сөйтіп ақырында ол кісі тексере келді, ол кісінің ондай қызметке, ондай іске қатысы жоқты деп дәлелденген кейін ба, ол кісі біздің осы университетке ректор болып келді. Мен ол кезде шығыстану факультетінің деканымын, жоғарыда айтып кеткенде. Ол кісі мені проректор етіп қызметке шақырды. Және сонымен қатар проректор және декан да болып қала беріңіз. Өзіңіз құрған факультетіңізден артық кім жақсы біледі деп осыны ұсыныс жасағаннан кейін мен 97 жылға дейін осы университетте проректор болдым.
Содан бір күні көбекің өте ақылды, үлкен ғалым, үлкен мемлекет қайраткері, Көбекшітан Арбаевич, сізге мен бір ұсыныспен келіп отырмын. Сіз өзіңіз білетін шығарсыз. Осы біздің мына университеттің аты Киров атында. Мен бұны зерттеп қаласам, біздің Қазақстанның тарихына ол кісінің қатысы шамалы көрінеді. Сондықтан біздің қазақ жерінен шыққан әлем мақтанышы, отырардың тумасы, екінші Аристотель атанған Әбу Насыр әл-Фарабидің атын білсе қайтеді. Ой, әбеке, ол қиын шығар. Енді жаңадан қалай тәуелсіз ел болғанға мемлекет қалай қарайды деген. Бірақ көрейік, сіз маған әл-Фараби туралы толық мағлұмат жазып әкеліңіз. Дегеннен кейін мен ол кезде әл-Фарабиді әжептәуір мен зерттеп біліп қалған кезім үлкен хат дайындадым. Дайындадым. Сөйтіп Көбекшітан Арбаевына апарып бердім. Аяғында біз осындай ғалым бабамыздың, әлемге белгілі адамның, ұлы адамның атын алғымыз келеді. Бұл коллективтің де, бұл ғылыми университеттің ғылыми кеңесінде де қаралды. Сөйтіп Көбекшітанның қолымен өзі бастап, ол кісі барып орталық комитетке ол кезде енді. Ол кезде тәуелсіздік алдық қой. Ол кездегі біздің премьер-министріміз Сергей Александрович Терещенко деген кісі еді. Ол кісі қазір бар. Мен көп кездесіп тұрамын, сөйлесіп тұрамын. Ол бір қызық, ол кісі менің жерлесім. Менің жерлесім еді. Білгенсің ба? Иә, ол кісі менің әкесін де жақсы білемін. Бірақ ол кісі ол биікте отыр. Сол Көбекең барып бәрін түсіндіріп айтқаннан кейін әңгіме қысқасы біраз уақыттан кейін бізге үкімет қаулы шығарып берді. Бұдан былай Киров атындағы емес әл-Фараби атындағы қазақ мемлекеттік университеті деген атаумен аталсын. Одан кейін ұлттық деген дәреже алды. Сол Көбекеңнің арқасында әрине осы үлкен бір мемлекет қайраткер еді, беделді азамат еді. Сөйтіп мінекей 91 жылдан бастап біздің қазақ білімінің қара шаңырағы Әбу Насыр әл-Фараби бабамыздың атын алып келе жатыр. Ол біз үшін үлкен мақтаныш. Биыл дейім ау 2020 жылы ол кісінің туылғанына 1150 жыл толды. Мен сол мемлекеттік комиссияға мүше етілдім. Сол мүше ретінде көп жұмыстар атқардым деуге болады. Сөйтіп біз әлемдік деңгейде ЮНЕСКО-ның қолдауымен Қазақстанның бастамасымен осы ұлы бабамыздың 1100 жыл тойладық. Өзімде бірқатар елдерде болдым, баяндамалар жасадым. Соңғы дерт айта болсам, осы 90-ның ішінде біз Сауд Арабиясы менен Қазақстан бірігіп, Қазақстан жағын әл-Фараби атындағы университет көрсетті. Сауд Арабиясын король Файсал атындағы ғылыми зерттеу орталығы мойындап, сөйтіп екі жақ бірігіп онлайн конференция өткізді. Университеттің ректоры ғалым Қаймұтан әл-Фараби туралы ағылшын тілінде баяндап жасаса, мен араб тілінде жасадым. Содан мен біздің Сауд Арабиясы елшіміз Берік Арын, ол да мені шақырдым. Кешке телефон салып, Сауд Арабиясының әмірі Фейсалдың немересі үлкен қайраткер. Мына араб тілінде баяндап жатсам, бұл кісі кім? Біз қатты риза болды деп айтты. Сізге бұлар қатты риза болып жатыр деп. Қызық жайтты айтты. Мінекей сондай осы өткен жылы мен Оралда өткен әл-Фарабиге арналған, Қостанайда өткен
Жана башка жерлерде өткөн халкаралык Астанада өткөн, Алматыда өткөн конференцияларга катыштым. Энди айта кететин нерсе жогоруда айтып кеткендей биз тек гана жалгыз отардан чыккан деп Абу Насыр Әл-Фарабидиганы билишип. Менин зерттөөлөрүм Uzak yıllar zirttöylerim. Tap bugün oturardan 32 olamalardın şıkkandın görseti otur. Ostan bir ay var benim osu Ulttuk Üniversitet'in basmasına Abu Nasır Al-Farabi Ulu Dala'nın Dara Tulbası deyin gün monografiyam çıktı. Bu kitap turalı Егемен Қазақстан газеті үлкен бір беттік мақала берді. Осындай Әл-Фараби келу жолын. Және бір тағы айта кететін нәрсе 2006 жылы мен құрастыруммен басқаруммен Сириядағы Абу Насыр бабамыз Сирияның астана Дамаскының оңтүстік жағындағы Бабас-Сағир кіші қақпа деген жерде қабірстанда жерленген. Soğan osu jağa mektep basmasının Rauan basmasının direktörü Jalkan Uskabay oturarak Ağudan'ın akımı Әлімжан Құртаев şimdi bir neşe kişileri bol son benim jetekşiligimi biz Сирияда болдық бірақ та biz өте жақсы қарсы алдық so, таң қалып бұл 1000 жыл бұрын өмір сүрген бабаларымыз деп жүрген Bu kandaya zamanlardı. Şiir altı hatta rize oldu. Sonra ki ben kegenin geyiminde de hizmetinde kegenin geyiminde Sultan Erbişil'le kırıp ayttım. Şiir de oldu. Babamız zihir altında oldu. Beni ki sürüldü. Sürüldü. Bunda ne yazılar? O kısa olsun da olsun da 870 yılı Farab Kalak Tuğulgan 950 жылы Дамаскіде қайтыс болған деп жазылған. Құлпытаста сонда жазу бар. Сол суретке түсіріп әкеп көрсін. Нұраған айтты. Жақсы келесі жылы мен Сирияға мен ресми сапарым жоспарлатайын. Сіз бірге болыңыз, апар көрсеңіз деп. Бұл сапар болды. 2001 жылдан кейін 7 жылы Нұрағанның Сирия Араб Республикасына арнайы ресми сапары болды, мен бірге болдым. Бар бабамыздың басында болдық. Дұға жасадық. Бүкіл тарихын айтып бердім. Сирияның президенті басшысы бізбен бірге болды. Сонда Нұраған біздің мемлекеттің атынан 4,5 миллион ақш долларын қаржы бөлдіріп бабамыздың басына кесене салдыруға Сирия менен келісім жасасты. Ол кесене салынды. Құда қаласа, иншалла, мына онда азамат соғысы тоқтаса, онда барып ресми түрде, салтанат түрде ол кесене ашылады ғой деп ойлағанбыз. Кейде 6 жылда Сирияда болдық дедім. Біз отырған топырағын апарып, бабамыздың басына, және бабамыздың топырағына келіп, отырға туған жерінде жеткіздік. Міне осындай да işlerler atkarıp jatkan aytuğumuz kerek. Jaqsa. Mı jalpı sizben aŋgimelesip otura bersek bir ruhani keremet köngül küyde oturmız. Kelesi bir sorağımız jalpı mına siz ğalım retinde de din salasında jürgen kezde de köp memleketin başçılarımen tikeli kezdesken adamsız. Solar turalı bilsek jalpı jaŋa bir memleketin başçısı sizdin bir bayanlamanızğa қызыққан туралы айттыңыз. Ал жалпы өміріңізде қанша мемлекет басшыларымен жолықтыңыз, олар арасында қандай естеліктер болды, солар туралы айтып берсеңіз. Енді мен дін қызметінде жүргенде мемлекетіміздің бас мүфтиі кезінде көптеген мемлекет басшыларының арнайы қабылдауында болдым. Бұл ретте Индияның
ұлы елдің президентінің Абдулкалямның қабылдауында болғандығымды айтқаным жөн. Түркияның бауырлас ел, Түркияның президенті Абдулла Гүл мырзаменен етене танысып, бірнеше бірге болып және Стамбул қаласында қабылдауында болғанымды айтқан жөн. Италияның президенті Джорджия Небританның қабылдауында болдым. Сонда Сауд Арабиясының королі марқұм Абдулла бин Абдул-Азиздің екі рет қабылдауында болдым. Және қазіргі король Салман бин Абдул-Азиздің қабылдауында болдым. Сұхбаттасқан жағдайым бар. Сондай Палестина мемлекетінің тұңғыш президенті Палестина азаттық ұйымының басшысы Ясир Арафатпенен кездесіп сұхбаттасқан жайым бар. Осының ішінде үш кісі туралы енді бәрін айта бердім, ұзақ әңгіме. Үш кісі туралы айтқан жөн ғой деп ойлаймын. Индияны айттым. 2000 жылдардың басында Дели қаласында қасиетті Құран оқудан қарилердің жарысы болды, конкурсы болды. Соған біз екі қариді дайындадық. Ол өзінің шегі бар. Мысалы 30 жасқа дейінгі деген секілді. 25 жасқа дейінгі деген секілді. Соған Құлмұхаммед Махамбет деген Алматы қаласының бас имамы екеміз та екі қариді алып бардық. Бұл конкурсқа 15-20-ға жуық елдерден Индонезия, Малайзия, Иран, Пакистан, Араб елдері деген секілді елдерден қарилер қатысты. Біз енді бұтан ұшырып мұндай көндеңгейдегі жарыс қатысып отырмыз. Содан бізге айтты, ол кездегі елшіміз Асқар Шакиров деген кісі. Қазір сенат төрағасы орынбасары ғой. Сол кісі айтты, жыл сайын өтетін конкурсқа делегацияны бастап келген кісілерді осы елдің президенті құрмет ретінде шақырып қабылдайды, құрмет көрсетеді деді. Бірақ біз ойладық, біз жаңадан келіп отырмыз, жақын жауында ғана тәуелсіз ел болдық, бізді шақырады деген үш ұйықтаса тісімізге кірген жоқ. Содан бірнеше уақыттан кейін елшіміз ойбай, Индияның президенті Абдулкалям сізді қалапты, сізді шақырыпатыр деп, сонан елшіміз бастап, біз Индияның президентінің қабылдауында болдық. Кіреберісте протокол бөлім бар. Ол кісі өте зайнетті адам. Ол кісі ядерный физиканың маманы екен. Үлкен ғалым, уақыты өте аз. Сондықтан 9 минуттан аспасын, уақыт алмаңыздар деді. Жүр, уақыт алмағанда ол кісі өзі шақырып тұр деп соған кірдік. Сөйтіп, сіз қанша болды деп ойлайсыз? Сізге сұрағым. Біз 9 минут емес, 45 минут болдық. Сон 9 минут өткеннен кейін біз құлақтап ана шыққаннан кейін протокол бөлімін жиыма деп қайта-қайта сағатқа қарасаңыз, сіздер уақыттарыңыз шектеді ме? Иә, қанша 9 минут? Отыра беріңіз деп. Неге дейді? Өйткені кейін айтты, мен неге қабылдағанын, неге мен таңдағанын ол кісі кейін айтты. Мен жылда түрлі министрлер бастап келеді осы делегацияны. Сол жылда қабылдаймын. А бұл жолы делегацияның ішінде муфти ғалым бастап келді дегеннен кейін қарасам, сіздің өмірбаяныңызды танысқаннан кейін осы кісіні шақырайыншы, бұл ғалымдардың сұхбатын жөні біліп болшыды ғой деп сізді шақырған мәнісіз. Екіншіден, сіз Кашмирде болыпсыз ғой, бірнеше рет болыпсыз ғой. Иә, болдым. Сіз Мұхаммед Хайдар Дулати деген бабаңызды іздеп жүріп кетіп, соған мені қатты сүйсіндірді. Сосын бұл кісіні өзіме танысайыншы деп шақырды. Менің әкем де муфти болған еді. Өте қызық әңгіме болды, өте қызық әңгіме болды.
Сол 45 минутты қалай өткізген білмей қалды. Сол біз шапан жап, мен арқасында шапан жаптық. Осындай. Ол екінші мен қабылдаған кісілердің біреуі бұл Түркияның президенті Абдулла Гүл Мырза. Осы Алматыға, Астанада болған бір сапарымда мен президент аппаратынан бүгін жұма біз елімізде қазір ресми сапармен Түркияның президенті Абдулла Гүл Мырза Астанада бүгінгі жұма намазы сол кісі бару мүмкін деді. Соған есіңізде болсын, қаперіңізде болсын деді. Сонан оғазға өзім шығып дайындалып жатырмын. Енді намаз сағат 1:30-да басталу керек. 1:30 болды. Оқшы жоқ әлі. Ой, қалай болар екен деп. Сол 1:32 минут кетті. Енді уақытты арға жеуге болмайды. Халық шулауы мүмкін. Неге біз күтіп тұрып басталмаймыз ба намаз деп. Сол бірақ та мен биік мінберден қарасам, қақпа жаққа ГАИдің машинасы. Келді. Бірақ та оқшы свитасыменен бір топ адамдар үлкен қақпадан жан оң жағына қақпадан кіре берді. Сосын мен микрофонды алып, құрметті бауырлар, біздің бүгінгі жұма намазымызға бауырлас Түркия елінің президенті Абдулла Гүл Мырза кіріп келе жатыр дедім ғой. Жұрт қатты риза болғанда ма білмеймін, мешіттің ішінде намаз жиналғанды да ұмытқан. Барлық орнына тұрып қол шапалдыса болар ма? Мен мешіттің ішінде қол шапалдамайды ғой, жұрт ұмытқан. Ана кісі қатты риза болса болар ма? Соның жұма намаз бітті. Сосын ол кісі маған, сіз маған бір бата беріңізші деді. Қасында Түркияның сол кездегі бас мүфтиі Мехмет Гөрмез деген, мен ол кісі бұрын танушым, сол бар кейде мен бата жасап бата бердім. Қатты риза болды ол кісі. Соман ол кісі қайтып кетті. Бірде Стамбулда халықаралық конференция болатын болды. Соған шақырылдым, бардым. Сөйтіп менімен қандай орналасып, енді сол конференция дайындалады деп отырғанда бір уақытта есітті. Тақылдады, бір кісі кіріп келді. Иә, сіз Абдусаттар муфтисіз ба? Иә. Сізді еліміздің президенті Абдулла Гүл өзінің ордасына шақырып жатыр. Мені әдейі жіберді сізге. Жүріңіз деп. Сол ойбай ондай болды деп. Сонан киініп Босфордағы кезінде Ататүрік отырған үлкен сарайға, сарайда ол кісі мені қабылдады. Сіз былай, сіз көрдім, сіз менің жүрегімдесіз деді. Әлі есімнен кетпейді. Сөйтіп сол Абдулла Гүл менен бір сағаттай әңгіме дүкен құрдым. Ол кісі суретке түрткізді. Ол сурет кейін Егемен Қазақстанда жарияланды, менің кітаптарымның ішінде де жарияланды. Үшінші рет ол кісімен тағы екінші рет Түркістан қаласында кездестім. Түркістан қаласында сол Абдулла Гүл келіп Түркістанға баратын болды. Сосын президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы келді Түркістанға. Сөйтіп Түркістан келгеннен кейін Абдулла Гүл екеуі келіп бабамыздың, Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың кесенесіне зиярат қылды. Сонымен қасында болып құран оқып дұға жасап шыққаннан кейін Абдулла Гүл Мырза, қалайсыз, жағдайыңыз қалай деп менен сұхбат қысқа уақыт жасын. Сөйтсін нұрағын, әбеке, сіз бұл қысқа қайдан білесіз деді. Осындай жағдай бол, осыны танысып еді деп. Сөйтіп бәрін мәміре жайып күліп осындай жағдай болды. Үшінші бір атақты адаммен кездесім бұл Ясир Арафатпен, Палестина азаттық ұйымының басшысы, Палестина мемлекетінің президенті тұңғыш марқұм Ясир Арафатпен Алматыда кездестім. Бұл 1991 жылдың желтоқсаны еді, ұмытпасам. Ол кісі бізге хабар келді. Қытайдан Астанаға Ясир Арафат жолай Астанаға соқпақшы. Сол қазақ әл-фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде ұстаздармен кездесіп келеді деген хабар келді. Оны сол кездегі премьер-министрдің орынбасары Мырзатай Жолдасбеков деген ағамыз ертіп келді.
Sağım ağam buraya gel. Bu kısım kezisi, Koyaş'ın cahit kezisi olmasın. Ben Palestina adibiyet turalı bir bayanda birisim. O kişi de yüreğine yakın. Dip, köpüsünün arabayalı naitim, köpüsünün arabayalı. Kaptap, sonra Mırzatay ağamızın kabarlasın. O kişi oybe jaksı degen. Sonra o kişi geldi, o kişinin pistoletin, jan taslamaydın. Pistolet salgırap. Өткен оған түрлі қасандықтар болған, сондықтан сақтық құрды деген секілді сол тапаншамен жүреді. Соның кезесі болды. Сіз маған сөз берді. Мен Палестина әдебиет жөнінде бір 10-15 минуттық баяндама жасадым. Муин Сису, Махмуд Дарвиш деген ақын жазушылар туралы көбірек айттым. Олар сол өзінің патриот жазушылары. Ахындары. Осы қатты риза ол. Сол түсіп баратырын, бері келіңіз деп сөйтті. Мен орнына тұрмын, президент тұрмын. Сосын бұрылып келдім. Саған докладыңызды беріңізші деді. Сосын неге дедім? Сен, мен біздің бір журнал бар еді. Палестинада соған жайлылығын білді десе болады ма? Бердім. Сен, бері бері жақын келіп, құшағын алып бетінен сүйсе болар ма? Сіз әңгіме қысқасы, сонра мен кездесіп біткеннен кейін мен батылдық алып Ясир Арафат мырза сізбен сөйтіп түсуге бола ма дедім әрине болады деді сөйтіп екеуміз сөйтіп түстік құшақтасып сол кезде Көрсін Әрбаев келді қасымызға сосын Ясир Арафаттың көмекшілері келді тағы бір кісілер болды бәріміз ұжындық Сөйтсе, ол сөйлеп менде тұр. Мені Ясир Арафатпен осында үш әлемге белгілі кісілермен кездесіп едім. Сол әлемге есімнен кетпейді. Жақсы, рахмет, керемет бір естелік әңгіме тыңдадық. Келесі бір сұрағымыз әңгімеден әңгіме шығады. Жалпы сіз мынау біздің қазақ тарихындағы ерекше айтулы тұлғалардың өмірін зерттеп жүрген ғалым адамсыз. Осы тұрғыда жаңағы Махмуд Қашқариді айтып өттіңіз. Және де оған қоса Сұлтан Бейбарыс туралы сұрағымыз келеді. Мұхаммед Хайдуллати. Иә, Мұхаммед Хайдуллати. Осылар туралы айтып берсеңіз, жалпы шетелдік ғылыми зерттеу сапарларыңыз. Енді бұл кеңестік дәуірде шыққан Қазақ сср тарихы деген 5 томдық бар. Соның 2-ші томы орта ғасырлар кезеңінде тарихты қамтиды. Сонда саусақпен санарлық бірнеше кісінің ғана аты аталады. Махмуд Қашқари жаңасы айтқанда Жүсіп Бала Сауани, Қожа Ахмет Яссауи, соңғы жылдары оған Әбу Насыр, Әл Фараби келіп қосылды. Күнге дейін қазақ жерінен шыққан осындай бірнеше саусақпен санарлыққа тұлғаны білуші. Менің біраз зерттеулерім бұның әділетсіз екенін көрсетіп жүр. Бізді қазақ жерден шыққан ғалымдар өте көп, тек біз оны білмейміз. Өйткені коммунистік идеология оған мұрша бермеді. Өзі отаршылар отарланған елді табанға таптап ұстайтын, тұқырт ұстайтын белгілі ғой енді. Әлемде солай ғой. Онда сіздердің тарихтарыңыз, біз сенде оқыған жоқсыңдар, біз мектепте оқыған кезде сіздердің тарихтарыңыз Октябрь революциясынан басталады деп оқытты. Яғни тарихтан жоқтамысыз ба? Өкінішке орай біздің тарихымызды өзімізден көріп өзгелер жазғаны шындық. Енді өзгелер жазғаннан кейін олар өзгенің тарихын қайбір жартсын. Мен сөйтіп осы елімізден шыққан енді күнімге дейін, күніге радиодан, теледидардан, газеттерден Қазақстан, намат ел, көшпелі ел деген қоймай. Сол әділет па? Әділет тілейміз ба? Иә, қазақ халқының бір қатары жарсы дейін намат болды. Бірақ қалғандар намат болған жоқ қой. Намат болса, көшпелі болса, біз онда Түркістанның
Bunun 5 yıllığı neye töyledik? Taraz'ın 2000 yıllığı neye töyledik? Abu Nasır Al-Farabi'nin 1100 yıllığı neye töyledik? Yok, keşirizdir. Bizde ülken kala mediyette bulan. Sonuçtan da otaradan, otara şekilde ülken kaladan mediyet, ruhaniyet ortalığından osında köp degen kalımda çıktı. Türkistan'dan, Taraz'dan. Bu turalı köp aytıp olalım. Мен Тараздан чыккан Хибатулла ат-Тараз деген кишинин шармаларын, шармалар жана өмүрүн таптым. Бул киши Каирдеги Бейбас бабамыздын медресесинин директору болгон экен, устаз болгон экен. Бул туралы айтатын болсо узаган кеме. Мен осындай биздин казак жерин чыккан калымдарды көп. Жа айттым биринчи салшакма санарт дедим. Ал бирок менин зерттөөлөрүм 200'den астам Kazak yerinden çıkan kalımlar görsetip olur. Onun için Türkistan iler, Sığınak iler, Savran iler, Farabi iler, Türkistan iler, Sayram iler, Taraz iler, Balasabın iler, Tağısın, Jend iler, Tağısın dağılar. Mümkün. Benim zazlarla, otan tarihine, vaktimde böyle, Osa osta oynasa kestikten ma parajlı oldu. Ol neticesi bulunacak. Ben Jordan Tekin'e bu nesneli para bir ola dolan daratlı gazetin kitap yazdım. Kavamaddin, Ali Tkani, El Farabi, Ab Türkistani degen ülke meğer bir yazdım. Onunla kitap başarıda dur. Yakında gana Muhammed Haydar Dolati'yi turala ülke bir Kitap çıktı, onun adı Muhammed Haydar Dolati, Kazakistan kalınları zirttevlerindeydi. Muhammed Haydar Dolati zirttevinde o zaman ülken tarih. Mektepte okuş yürgüncüleri, Orta Asya'nın, Kazakistan'ın kalınları degen kitap çıktı. Sonra bir de oku, şimdi karasam, Muhammed Haydar degen tarafı var eken, Dolati degen tarafı var eken. Sonra oylarım koyup bizde Dolati degen ruh var. Yani bizim ne kazaklar tıkalı kalsın olanı koydum. Katta kazığa bastım. Söyledim, sonra birte birte Oskis Turalı zirttevleri bastım. Odan keyin, en zirttevleri bol kısının Kaşmir'de patçalı kurganı, Kaşmir'den birleşişi bulganı. En sonunda kezdeş yok. Mümkün adeyi öltürülgen. Yine artında iki ülken mırası kalganı. Belirli oldu. O tarihi Raşidi degen bükül Ortalık Aziyanın tarihin yazgan. Ekinci Jahan Name degen poema yazgan eken. Jahan Name degen poemasını men izdeyip jürüp Sarsını izdeyip jürüp Berlin kitapkanasına taptım. Şeydip 2006-2007 yılları bunun Şagatay tilinde yazgan. Tarihi Raşidi Pars tilinde yazgan. O yüzden edebi tili Kalım tül parçalı var. Sonra ben Şahan demeni özüm Şahat etliğine olsun Kazaklı'na olarak 2007 yılı Lükön kitap yapıp çıktı. Tarihi Raşidi'nde İslam Cemini degen İran'dan gelgen bizim kandasımız benimki en aspirantım oldu. Osman Muhammed Haydar Doğati'den doktorluk korkalı. Sol parçalının Kazak tiline. Ağda ben ülken ağız sözümünü yaraladım. Bu turalı da olsun ben toktayım. Jaksı, rahmet. Şimdi sizin vaktiniz kalmayıp, kelesi bir son bir sorağımız olsun. Bir yıl, Kuday'a başkır, kasiyetli tevilsizlikimizde 30 yıl. Jalaşar retinde prezidentimiz ülken makala jariyalarda. Osu kezende bir sorak koysam. Jalpı Tevhidsizlik alğandan kiyin bizdin başka memleketlerde elçiliklerimiz açıla başladı. Sizge sorağımız osı Şığıs Aziya, Şığıs memleketlerde, əsiresi Arap memleketlerdegi elçiliklerimizdin açılığı jağada söz arasında aytıp kettiniz, jağ şagirdtleriniz elçil olup jatır. Solarga sizdin kömegiñiz, kengesiñiz turalı aytıp ötseñiz. Endi osı Arap elderinde meniñ şagirdtlerim üçin 10 elçi
Kaza 10 azamat men qolda oqqan azamatlar elchi bo'lib o'tir. Şey, Japonya'da Ahılbek Tural'da aittim. Malezya'na aittim. Koreya'na aittim. Türkiye'na aittim. Yende bunlar benim kabarlasıp durad. Bizim ministerimizin de beni şakırt bükendigim. Ministerin birinci oran basarı Şakırat Nuruş degen azamat. Kıtaytlı bölüm bitirgen, okuğa şübirgen kezinde. Osun azamatlar köp. Bunlar benim ülken torsistu alıp. Байланыстамыз деп көп болот. Мен барган сайын мен димик сырып жүргөн кезде шетелдерге болтурдум. Бирок маган бирде барганда айтат, Түркия барганда асыресе. Түркиялык борлор сизге сизин бирге жүргө таласат дейт. Мына Түркиялык эсмексиз. Неге дейм го? Сизге таласат дейт. Сиз бирге алып жүргөн. А башкаларда кашат дейт. Неге дейм го? Sen başkalarının barını bazarga apar, dükkanga apar dep şaşırtat. A siz için, siz tağartın kitapkana kırgızıp gider, keşe alıp gider, keşe alıp jumıs istey. Sen sizge talasat dey. Men osı elde de bolğan kezde de osı bizim elişke bağırlarımız mağan kajetti. Kuşatlardı, arhivlerden, kitapkanalardan, kolsızba korlardan tavıp berip köp septik degen. Osının özü ülken. Olca, деп айтқан. Үлкен көмек деп айту керек. Мінекей мен енді Құда қаласа осы жазғандарымнан құрастырып орыс тілінде үлкен бір еңбек жазып бітірдім. Забытые мыслители великих степей. Енді бізде қазақ тіліндегі оқушыларымыз әрине білгені білетін болу керек. Ал орыс тіліндегілер ше? Басқа ұлттың өкілдері ше білмейді. Жаңағы өзім айтқандай қазақи кочевники деген оймен жүр. Сол мақсатпен осы великие мыслители, забытые мыслители великие степи деген кітап жазуым мүмкін. Себебі осы жағы 32 альфараймлер де бар. Барлық ғалдостың шікірді. Құда қаласа рет келіп жатса осы кітапты да орыс тілінде шығарсам деген мақсаттамын. Міне осы материал жинауда да сол менің шәкірттерім көп маған көмек көрсетіп келе жатқанын айтуым керек. Жақсы, алла разы болсын. Өте мәнді, мағыналы, терең, салиқалы сұхбат болды. Алла денсаулық берсін, аман есен болыңыз. Жақсы, рахмет.